Алматы әкімі өзбекстандық спортшыларды 2017 жылы өтетін универсиада ойындарына қатысуға шақырды. Бүгін Бауыржан Байбек Өзбекстанның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Икром Назаровты қабылдады. 28-ші қысқы универсиадаға әлемнің 57 елі қатысады. Бұл спорттық жарыс тарихындағы ең үлкен көрсеткіш, деді Бауыржан Байбек. Екі жақ сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық байланыс туралы әңгімелесті. Алматыда 137 ортақ кәсіпорын бар. Олардың биылғы жылғы тауар айналымы 42% құраған. Өзбекстанның еліміздегі елшісі өз кезегінде Қазақстанды тәуелсіздіктің 25 жылдығымен құттықтап, универсиада кезінде қызмет көрсету үшін бірнеше автобус қызметін ұсынды. Сол арқылы алматылықтар өзбекстандық өндірістің сапасын көре алады.